Небәрі 22 жастағы шымкенттік палуан Нұрсәт Темірхан Қазақстан барысы турниріне алғаш рет қатысқан сәуір-мамыр айларында іріктеуден өткен 36 спортшының бірі өзеді. Финалда барыстардың салмақ дәрежесі өлшенбейді. 90 келден асатын азаматтар өзара 3 орынға таласады. Биылғы бас жүлде қызылордалық Мақсат Исағабыловқа бұйырған. Палуанымыз Темірхан жартылай финалда жарақатына байланысты опайсыз жеңіліп қалды. Енді бұл күрес болғаннан кейін ондай-ондай жарақаттар болып тұрады. Өйткені ол жерде салмаққа қаралмайды. 90 килограммнан асқан спортшылардың бәрі қатысты. Біздің палуанның қарсыласы одан бір 30-40 килограммдай ауыр болған, сондықтан иығына түсіп жарақат алып қалды. Спортшының сағы сынбасын деген мақсатта Шымкент қаласы Қазақ күресі федерациясының президенті Балтабай Асан басама көтеріп, меценаттармен бірге Daewoo Nexia жеңіл автокөлігін сыйға тартты. Кеше мен Қазақстан барысын телевизордан басынан аяғына шейін қарап отырдым. Сол кездегі бәрінің көрермендердің көзайымы болған осы биылғы жылдығы барыстың сенсациясын жасады. Биылғы жылғы барыстың открытиесі деп осы жастардың арасында леп шығып жатыр деп Нұрсатқа қандай бір жақсы сөздер айтты. Бұл әрине біз өшеуде отырып соған өте бәріміз қуанып мақтанышпен қарап отырдық. Енді осы мынау әлі Нұрсат жас. Нұрсәт Темірханның өз көлігі болмаған, алайда спортшы қымбат көліктерге қызықпайтынын айтады. Барар жерге жылдам жеткізіп, қажетке жарайтын темір тұлпар болса да жеткілікті дейді ол. Сөзінше, спортшыға көбірек жаяу жүру пайдалы. Жоқ, өзім автокөлігім пока что жоқ еді. Рахмет Асан Балтабай көкемізге, біздің федерацияның президентіне, Қазақ күресіне. Үлкен рахмет. Автокөлік деген нәрсеге қызықпаймын өзім. Дзюдо күресім, өзім дзюдо күресінен күресемін. Қазақ күресінен жастар арасында чемпионат Қазақстан, Азия кубогы, халықаралық жарыстар, турнирлер. Елорда күніне орай ұйымдастырылған іс-шарада өзге де спортшылар марапатталып, ақшалай сыйлықтарға ие болды. 7-ші халық ойындарында Ерсұлтан Мұзаппаров пен Марат Байкамуровтар өз салмақ дәрежелерінде алтынға ие болған. Ал Қазақстан Республикасының кубогында Жұмажан Қожамбеков жеңімпаз атаныпты. Лаура Сарман, Антон Семенов, Мирас Ашенов, Нар Ньюс.